Қайырлы күн! Қазақша контентті қолдап төмендегі подписация деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Бекбол түнде қайтыс болды. Денесі қаланың шетіндегі кішкентай көлден табылды. Төбесі көкпеңбек болып, көлбенең біресе батып, біресе жылт етіп көрініп қалып жатқан машинаны ертесінде сағат 10-дарда судан кранмен көтеріп шығыпты. Бекболдың көк жейденің сыртынан киген сұр костюмінің еш жері жыртылмаған. Құжаттары қомақты ақшасы бәрі ішкі қалтасында салған жерінде екен. Бетінде мойнында еш жарақаты жоқ. Екі қолын қысқанатындай жайып жіберіп, көліктің артқы орындығында отырған күйінде тауыпты. Көргендер ішіне су толмаған, еріндері қатты жырмылған, жағы қарысып қалған, өңінде қатты ауырсынудың белгісі бар дейді. Тексергендер суға көлік түсіп кеткенге дейін жүрегі ұстап, рөлге ие бола алмай қалуы мүмкін деген болжам айтыпты. Осының бәрін бұрынғы жұмыс орнындағы оқу ісінің орынбасары Бекболдың оң қолы болған Бақаштан естігенде талып қалдым. Есімді жиған соң көпшіліктің бірі болып, басыма ақ орамалымды баса салып, мен де келдім. Осы барғаныма олар қалай қарар екен деген қорқынышым жоқ емес. Қайғыдан қан құсып отырған әйелі, сен өлтірдің деп шашымы жабыса түссе не істеймін деген жаман ой жанымды жеп бара жатыр. Қасындағы әріптестерім, сен де барасың ба дегендей, күпті көңілмен маған қарап қояды. Олардың не ойлап тұрғандарын білсем де сыр білдірмей, күмәнімді ішіме тиіп, өз қауіпім өзімде келді. Сен бір уыс болып, өңің қарауытып, басындағы орамалың ашық маңдайын жауып, енеңнің қасында солқылдап жылап отыр екенсің. Арсымау, бізді қайда тастап кеттің? Жеткізіп кетпедің бе балаларыңды? Жанымау, қосағымау, неге асығып кеттің? Арманда кеткен асылымау, ұшқан құстай ғайып болған қыранымау, боздайсыңау. Ішім удай ашып кетті. Оның қашып жүрген адамның жұптары жазылмай жүргендей, аялап өмірлері бірге өткендей менің көкейімдегі сөзді айтып, жоқтап отырғаны жүрегімді қан жарсығып алғандай, жан дүниемнің астан кестеңін шығарып дызылдатып барады. Өртеп барады. Ышқынып кеттім, жан дүнием алай дүлей, астан кестен болып ішім бауырым, күйінген, кеңірдегіме әлдене кептеліс болғандай, тұншықтырғандай жоғары көтеріліп, тынысым тарылып, көзім түк көрмей қарауытып, дем ала алмай қалдым. Ол менікі, ол мені сүйеді. Сен аяққа оралғы болдың, сен пәле болдың, сені жек көремін. Ол сені сүймейтін, ол сенің жарың емес, менің жарым. Оны сен емес, мына мен осылай жоқтауым керек деп, бар даусымен айғайлағым келеді. Бірақ тамағыма тас тығылғандай үнім шықпады. Қылғынғандаймын, аузым кеверісіп, тілім таңдайыма жабысып қалыпты. Жүрегім қысылып ентігіп барып, бір өкіргендей дыбыс шығарып, еңкілдеп жылап жібердім. Бәрі маған қарап қалды. Өмірдегі жалғыз тірегімнен айырылып, сорлап қалған жан күйім айқындалған сайын көз жасым көл болып, ішімдегі шер үдеп барады. Шырқыраған даусымды тоқтата алмадым. Бұдан әрі өзіме өзім ие бола алмадым. Армансыз ақтарыла боздадым. Бір құшаққа таласқан екі күндес бәрібір менің артық болып, осы үйдің қасығы болып, мәңгілікке мекеніне кеткен Бекболдың иесі болып, жоқтау отырсың. Зарға шерге толған, жоқтауыңа ешкім таңғалмайды. Бәріне солай болу керек сияқты. Осының бәрі заңды әрі жарасымды. Ал мен болсам он шақты жылдан астам осы үйдің тіршілік тынысын, кім келіп, кім кеткенін, не жеп, не қойғанын, әсіресе сенің әрбір басқан қадамыңды, көңіл күйіңді біліп отырған бақылаушысы, күндесің жауың міне көптің бірі болып жылап, елеусіз болып отырмын. Қазір қасымдағылармен бірге, ол жатқан бөлмеге бірге кіремін де шығамын. Және бұл менің ең соңғы көруім, мәңгілікке қоштасуым болмақ. Сен болсаң ертең ол жер қойнауына жамбас тигенге шейін неше кіріп бетінен сүйіп, ақ маңдайынан сипап, арыс арманыңды айталасың, жоқтай аласың. Ол түнімен өз үйінде сенің қасыңда. Әйелі болған соң арулап көмесің, ертең жерлеу. Бұл әділетсіздік қой. Ах, жанымай, қайттым. Қалай шыдаймын, ол менікі. Өлсе де тірі болса да менікі. Жүрегім қысылып барады, ішім күйіп барады. Шыдай алар емеспін. Иә, ол менің тұрмысқа шықсам, үй болсам деген үлкен үкілі арманымның күл талқаны шығып, үмітім үзіліп, құрдымға кетіп бара жатқанымда, яғни өз түсінгенімше жар басында тұрғанымда жолыққан. Өмір сүрудің енді не керегі бар деп, өзіме сұрақты төтесінен қойған кезімде кездескен. 30-дан астып, өзімнен қатар құрбыларым үй болып, бала сүйіп отырғанда,
Жалғыздық үрейімді ұшыратып барар жер. Басар тау қалмай. Жігерім құм болып қайда барсам да көзге шыққан сүйелдей өзімді артық адамдай сезініп. Ұшарын жел қонары сай білетін ебелектей. Қорсынып, күйзеліп, өмірден түңіліп жүрген кезімде жолыққан. Қол шатыр алмай, Алматының аяқ астынан құя салатын жаңбырының астында жабысқан шашымның суы, мұрнымның ұшынан ағып, сүмелтіп жол шетінде жолшыбай баратын көлік тоқтатып тұрған едім. Совет үкіметі кезінде көшеде кептеліс болмайтын, себебі қатардағы орташа айлығы бар адамға көлік алу деген аспандағы айға қол жеткізумен бірдей болатын. Әрі оны жылдар бойы кезекте тұрып қолы жеткендер ғана алатын. Жол шетінде жап жаңа көк жигули тоқтай қалды. Көбіне москвиштер ел қоңыз машине деп атап кеткен запорожнецтер ғана адам алатын. Таң қалып айналама қарасам ешкім жоқ. Көзіміз тоқысқанда ол маған басын изегендей. Бәлен жақа деп аузымды ашқанымда жарылқаушым жақа деп аузымды. Отырыңыз, әйтпесе еріп кетерсіз деді. Осы сөзді ол немқұрайлы мырс ете түсіп айтқандай болды. «Рахмет, рахмет, сол жағдайдан құтқардыңыз», дедім де бетімді сүртіп, құнжықтап артқы орындыққа жайғасып жатып. «Қайда барасыз?» деді. «Осы тура жүрсеңіз, квартирам осы жолдың бойында», дедім де ең жақсы оқушыдай мантаны күймен. Ол жүріп кетті де көлікті қатты айдап. «Тым қатты айдайды екенсіз?» дедім, сенімсіз деді ауызбен. Оның рульді ұстаған салалы саусақтарына көкшіл костюмінің жеңінен аздап шығып тұрған қардай аппақ жеңіне қарап, омы тағы да тырс ете түсті. «Қорықпаңыз, машинаны 13 жасымнан бастап айдап келемін. Өлімнен қорқасыз ба? Неңіз бар? Қимайтын», деді маған бұрылқырап. Көкпеңдеп көзіне сап-сары шашын, үсті дөңестеу қыр мұрнына сопақтау ақсары жүзіне қарап, таң қалып қалдым. «Неде жауап берерімді білмей, қазақсыз ба?» дедім. «Әрине», деді жақтыртпай. «Алматының орыстарының қашан көрдіңіз қазақша сөйлегенін?» деді мысқыл араласқан үнмен. Өстіп таксимен аузымды аштырмай тұқырықтып отырғанда үйге де жақындап, «Әне-әне, аялдаманың ар жағынан түсіріп кетіңіз», дедім. Оның мысы басылып аптырап, «Сөмкемді аштым», дедім де әмиянымды іздеп, «Жә, төлемей қойыңыз, сізді еріп кетпесін деп жеткізіп отырмын. Мені іздесеңіз мына номерге хабарласыңыз», деп тілдей қағазға жазылған қатырма қағаз берді. Рахметімді жаудырып түсіп кеттім. Содан біріне бірі ұқсас өтіп жатқан, бірінен бірінің еш айырмашылық жоқ, сұрақтай күндердің бірінде жалғыз қалсам өмірімнің еш мәні жоқ деген ойлар жанымды жегідей жей бастады. Күнделікті жап жақсы өткізетін сабақтарымды да жөнді өткізе алмадым. Жағымды таянып алған терезеге қарап отыра бергім келеді. Жан дүнием құлазып, көзіме мөлтілдеп жас келеді. Ақыры оқушыларға бірден мәтінді көшірттім де, астындағы сұрақтарға жауап бергізіп қойдым. Үйге қайтқанда тау қопарғандай шаршап қайттым. Әлгі жазба жұмысын жаздырған дәптерлер толтырылған пакетті сөмкемді ұлғаңдап әрең көтеріп келе жатырмын. «Расслабиться надо», деп жолдағы дүкеннен бір вино ветчина деген колбаса алып, пәтерімді ашып, қолымдағының бәрін лақтырып тастап, ас үйге кірдім. Бөтелкенің тығынының әрең дегенде ашып, колбаса турап іштім. Денемді қыстырып бастыма шыққан буын-буыныма алған шараптың әсері ме, өмірде жападан жалғыз өтіп бара жатқанымның бояуын қоюлата түсіп, есіме одан әрі бұл қу жалғыздықтың барлық қайғы қасіретімен сопа басты сорлылығымен айқындап, жүрегімді тыпырлатып, тынысымды тарылтып, жан дүниемді өксітіп жіберді. Айнаға қарасам 18 жастағы алып ұшқан албырт көз қарас жоқ, қара көзім жәудіреп қараймайды. Түксиіп алған, тесте қарайтындай нұр ойнаған үлбіреген сұлулық жоқ. Бет сүйегім айқындалып кекселенген, суық, ешкімнің жүрегін сүйсіндіріп елжірете алмайды. Денем де толысып бұрынғыдай елбіреп, сәмбі талдай майыспайды. Есейген, ескірген, қимылымда тастан тасқа секірген лақтай емес, баяу, еріншек. Өткен жылдар ақ бетімді тотықтырған, есейткен. Тағы да іштім. «Міне, 35-ке келіппін, енді кім кездеседі?» Дәптер тексеріп, мұрнының ұшынан шаншылып, отчет тапсыру үшін күнде қағаз істеген ісін тізбектеп жазумен шұқылап күн өтетін, айлықтан айлыққа шейін тиын-тебен есептеп мардымсыз жалақысын асыға күтетін мендей бейшараны бастау сыныптың мұғалімін кім жақсы көреді дейсің? Кім кездеседі, кім алады? Менде бір жемін тасыған сұр тышқан да бір. Қартайып
Кыш кеткенде күн көру үшін бауырларыма, сыю үшін, ары беріден соң өлсем арулап көму үшін солардың немерлерін бағып. Нянька болып жүрумен күнім өтетін шығар деген селдей аласырған ойлармен көз жасым көлдей болып ақты. Ендігі тіршілік не береді? Аждаһадай аранның ашқан жалғыздық келе жатыр. Не жар семей, не бала тауып, емірене алмай осылай бітеу күйімде қартайып, күйіп өтем бе? Айнаға қарап шашымды жөндедім. Телефонды алып нөмірін теріп. Алло дедім. Иә деді ол басыңқы дауыспен. Тыңдап тұрмын, айта беріңіз. Алло, бұл менмін, еріп кететін қыз. Деп ентігіп тұрып қалдым. Аз кем үнсіздіктен соң, «Я, есіме түстіңіз, еріп кетпесін» деп апарып тастап ем ғой, жайшылық беді. Жайшылық емес дедім, өрекпеп. Еріп кететін қыз енді жауын дауыспен. Өмірдегі жалғыздығынан еріп кетейін деп отыр. Келмесеңіз мен бүгін мына өмірмен қоштасамын дедім нық дауыспен. Қойыңыз деді ол күліп. Қолыңыздағы пакетіңіз қомақты еді, соның бәрін тастап кетеді бересіз бе? Ей, ол пакеттің маған көк тиын құны жоқ. Оқушылардың тексеруге әкеле жатқан жазба жұмыстар ғой дедім торығып. А, олай болса сізге көмек керек екеніне сенемін. Адресіңізді айтыңыз деді. Міне, сол күннен бері жұбымыз жазылған жоқ. Сен менікісің дедім. Өлсем де одан айырылмауға өзіме серт бердім. Ол директор екен. Жаңа жылдан кейін сол мектепке ауысып келдім. Бұл жүрісіміз көп ұзамай бәріне белгілі болды. Ол кезде басшы қызметте жүрген азаматтар ғана емес, кез келген адам отбасының шырқын бұзып, басқаға кетсе жазаланатын, жұмыстан алынатын, партиялық талқыға салынатын. Бұл сол заманның ұстанымы болатын. Отбасыңды, жұмысыңды сақтап қалу үшін сендер басқаға, қалаға қоныс аударасыңдар. Бекбол шешесінің қалжақтайын біліп келуі сылтауратып Алматыға жиі келетін болды. Бұл күндері мен үшін өмірімнің ең шуақты күндері. Қырыққа аяқ басқанда көрген жалғыз қызығымны немді аяйын, жайылып жастық иіліп төсек болатынымын. Осы сенің ыстық ықыласыңды іздеймін дейтін ол, үздіге құлағыма сыпырлап. Ал оның болса қабағы ашылмайды, көзінен жас кетпейді, сен туралы білгелі шынып тұратын болды. Киімдерді реттеп қой деп екі үш рет айтқанда әрең жөндейді. Қасыңнан кеткім келмейді, бірақ білесің ғой, отбасы бұзылса бюроға салады, партиядан шығарады, басшылық жұмыстан алып тастайды дейтін. Оның сөздерін зейін қойып тыңдағанымен ештеңе айтпайтынмын. Санама анық жеткені қызмет үшін әйелмен ажыраспайды. Бір жағы аяғым ауыр болса, оттан ыстық осы қызықтан айырылып қалатындай сезіндім. Сондықтан бойыма біткен шарананы алдырып тастауға бел будым. Ол кеткеннен кейін солай да істедім де. Бекбол екеуінің арасы бір-екі жасар үймелі-сүймелі қыздарының бар екенін білетінмін. Сенің қарабайыр киінетініңді, шаршаулы кейпіңді, екі қызыңды жетектеп азық түлік салынған тоқ сөмкелерді қайқалаңдап көтеріп жолдан өтіп бара жатқаныңды талай көргенмін. Ол кезде мен сүйіктімнің, яғни сенің күйеуіңнің көлігіне, артқы орындығына керіле отырып мейірлеріне үстем екенін, өзімнің жас екенімді, сүйкімді екенімді, талғаммен киінетін нағыз әйел екенімді талай сезінгенмін. Сүйікті болудың буына талай мастанғанмын. Өмір осындай болып тұратындай масайранғанмын. Бекбол саған қалай үйленгеніне таңғалатынмын. Осы туралы сұрасам, екеумізде ол кезде тым жас болатынбыз деп күмілжи жауап беретін. Осы күмілжігеннің өзінен ішім оттай жанып, шамданып қызғанып қалатынмын. Ол менің өкпемді басу үшін айлығының көбін екеуміздің қызық шыжығымызға, маған бағалы сыйлық киім алуға жұмсайтын. Біздің махаббатымыз қоныс аударған жерлерінде кіші қызыңа ауа райы жақпай, Алматыға қайта көшіп келген соң тіпті күшейе түсті. Аурушаң балалар мен жүдеу әйелдің қасында көрі менің жалғыз бөлмемем оған жұмақ көрінетін. Менің жалғыз бөлмем оған жұмақ көрінетін секілді. Осы кезде заман өзгеріп, отбасына байланысты қатаң тәртіп босаңсып, нарықтық қоғам орнады. Бекбол ықпалды нағашыларының көмегімен басқа қызметке ауысып, мәдениет үйін азық түлік сататын дүкенді жекешелендіріп алды. Мектепке жалақыны бірде беріп, бірде бермей кешіктіріп, тексеру көбейген соң мұғалімдікті тастап Бекболдың қасына келгенмін. Оның жаңа жұмысындағы қызметкерлер екеуміздің алдымыздан қия өтпейтін. Біз енді қарым-қатынасымызды жасырмай ашық жүретін болдық. Бекбол екі бөлмелі пәтер алып берген, ішіндегі жасауында сыйға тартқан. Күн аралап менің қасымда қонып қалатын болды. Бір күні институтта бірге оқыған құрбыммен кездесіп қалдым. Екеуміз қал жағдай сұрасып, шұқырысып тұрып, жүр, менің үйімнің қасында тұрамыз, шай ішіп кет дедім.
Ол келісті. Мұнтаздай болып тұрған бөлмелеріме аралап, о, тамаша екен, неше балаң бар деді. Мен тұрмысқа шықпай қалғанымды айттым. Осы кезде қолында шетел шарабы, шоколады, сервелат салған қорабы Бекбол келді. Мен дастарханды алдым, жылдым, қозғап, жайнатып жібердім. Оны мұны айыстып, біраз отырған соң құрбым оның маған жақын адам екенін байқады. Өзінен өзі жайсызданып, кетем деп отырып алды. Бекбол, асығыз, отырсыз ғой, мен жеткіз салайын деп еді. Ішіп алған адам мен көлікте жүру қауіпті деп бетіне қайтарып тастады. Бір жерге телефон шалып машина шақыртты. Сыртқа шығып күтейін деген соң шығарып салайын деп бірге шықтым. Томсарып үндемей келе жатқан құрбым. Қырққа келгенше ойыншық болып жүргенім осы сары шаян ба деді. Өзі бір өңсіз адам екен. Мұның әйелі үйінде екі көз төрт болып күтіп отырған шығар. Шын сезім болса келсін саған. Екеуіңнің де бастарыңды қатырмай. Бала ту, аты тапқан екен ойнақтың үйін. Деді маған сазара қарап. Бетіме біреу шапалақпен салып жібергендей сілейіп тұрып қалдым. Соның арасында аппақ жайында ағып тұрып, Вольга келіп қасымызда тоқтап, орта бойлы шашы бурыл тартқан ер адам көліктен түсіп қасымызға келіп, шымырынып тынып, студент кезімде жатақханамызда келіп жүретін жігіт толып кетіпті. Танысып қой, біздің отағасы Қалкен хабарласып тұр, сау бол деп салқын қоштасып кете барды. Ішіме соқ түскендей, екі бөлмелі пәтер Бекбол екеуміздің бірге өткізген сезімге толықтық қызықты түндер. Ол алып берген қымбат сыйлықтар бәрі алдамшы. Мен жалғызбын. Сырт көзге мен бір еріккен еркектің ойыншығымын. Оның ойнасымын. Әрі жеңіл жүрісті бұзылған әйелмін. Үйінің отын жағып бала туып, күйеуінің жағдайын жасап бала шағасын бағып отырған әйелдің несібесіне ортақтасқан ұрымын. Зина жасайтын жаман әйелмін. Осы ойлар жанымды аздай қарып денем дірілдеп үйге кірдім. Бекбол керіліп жатыр екен. Масайып қалыпты. Аяқ киімін шештім. Шалбарымды шешші деді еркелеп. Шалбарын костюмін шешіп алдым. Нәскейін жуып іліп қойдым. Киімдерім ұжылып қалған екен. Үтіктеуге кірістім. Көзім жалаңаш жатқан Бекболға түсті. Курстасымның саршаян деген сөзі есіме түсті. Айтса айтқандай сап-сары, арық, иығы қушиған, сұйық шашы жалбыраған. Қабырғалары ырсиып көрінеді. Шақырайған жарықты өшіріп, көлбенеңге өтісетін кереге шамды жағып. Я, Бекбол, қырық исаймайған шалбар мен костюм кигенде, кең кабинетіндегі бастықтың жайлы креслосындаған әдемі. Әтпесе ыздиып отырып алып, иісу аңқып машина айдағанда ғана тартымды. Ал лыпасыз, құрғыр дариғанында ойлап, таппайтыны жоқ саршаян. Бекбол, мен сені сүйемін. Сенсіз өмір қараң. Сен болсаң мынау екіге жарылып, өзің сүймейтін қатынмен жүрегің арпалысып, жалғыздықтан шаршадым. Расында да мен сенің ойыншығың болдым ғой. Жетісіне екі үш рет күн ойнап келіп кетесің. Сосын әйеліңе барасың. Ол сенің кіріңді жуады, киіміңді түгендейді, үтіктейді. Барлық қызық шыжығың неңде. Мен мерекелік күндерді жек көремін. Неге жек көретінімді айтайын ба? Жалғыздықтан, бақытсыздықтан. Барлығын тойлап жатқанда бір бөтелке шарап пен алқаштар құсапына төрт қабырғамен сөйлесіп жалғыз қарсы аламын. Сенің келетін күндеріңді сағат минутына шейін есептеп үйде отырамын. Байлаулы итің сияқтымын. Мені ұмытасың, ал мен қаламын мына төрт қабырғаға телміріп. Бекбол мені құшағын алып тұншықтырып сүйіп жұбатпақ болып еді. Жоқ, болды, бұдан әрі шыдамаймын. Мен сен кел, сенен бала туамын, бірге тұрамыз, әйтпесе мені ұмыт. Бұлай болса бір шешімін табайын деп кетіп қалды. Иә, одан кейінгі жағдай белгілі, саған тозақ күндер басталды. Енді жиде жуылмады, елдің қатындары сүйтеді бүйтеді, сенің қолыңнан ештеңе келмейді деген сөздер тігіле тиек болудан қалған еді. Екі қызың өсіп қолғанат болып өзіңе өзің қарап қолың ұзарған кез. Сондықтан Бекбол, ұлым жоқ, ұл ту деп жанымды жейтін болды. Екеуміздің аста төк дастарханымызда ішкен шарабымыздың қызуы сен үшін жылуымен аяқталатын. Бір екі рет менің үйімнен қатты қысып барған кезде саған қолы тиген өлтіріп қоя жаздаған өзі айтып келді. Үлкен қызың әкесінің қолына жабысып сені арашалап алыпты. Ұлым болса мен жақ болар еді. Екеуі де шешесінің сөзін сөйледі. Қыз жау деген осы екен. Мен кетемін ол үйден деп жүріп, бір күні киім кешегін түгел жинап менің үйіме келді. Сол күні ол түнеріп, иығы салбырап ұзағынсыз отырды.
мен еркелеп ауыр ойдан серкітейін десемде, не болды деп жанын қоймаған соң. Кетерде ол есіктен қолын керіп жіберіп, жібермеймін деп тұрып алды. Итеріп жіберіп едім, құлап қалды. Мен шығып бара жатқанымда ол отырған күйі, балдырма жасып, балаларыңды тір жетімет пе, бой жетіп қалғанда қайда кетіп барасың, ол керек болса менің қолымда тұрма, төсектен су бөзіңнен жергелі қанша жыл болды, мен не істейін енді? Бұлар құдайдың берген балалары, өз балаларың. Тастама бізді деп жабысып құшақтап сүйрелетіп қалмаған соң, аяғымды сілкіп жұлқа тартып серіп қалып едім, өкшем салқ етіп тиді, аузы басы қан жоса болып қалды, білмеймін не болғанын, машинаға отырып кетіп қалдым. Есіктен шығып бара жатып артыма бұрылсам, үлкен қызым шешесінің аузы басын сүртіп жатыр, ал кіші қызым өзімнің жақсы көретін Гүлсімі маған құпыжық көргендей тіксіреп қарап қапты. Иә, жек көріп тесіреп деп ол төмен қарап кетті. Оның басын сүйеп еркелетіп, қойшы енді, қыздарыңды көріп тұрасың, сенен қайда кетеді, ал мен саған ұл туып беремін дедім. Ол біраз сергігендей болып, иә, думан бірінен кейін бір жалғаса береді. Қосылғанымызды өзіміз атадық, сосын Бекбол басшылық ететін ұжым атады. Көз таныстар, достар құттықтады. Ішу артынан ішу, не бір-бір, біз бұрын көрмеген жаңа маркалы шетел арақтары. Бекбол менің қоршағым сияқты. Шешіндірем, жуындырам, киіндірем, киімін үтіктеймін. Бұл жұмыстар ол ұрланып келіп кетіп жүргенде үлкен қуаныш еді. Енді шаршатайын деді. Ал ол болса бір киген жейдесін жумасаң екінші рет кимейді екен. Сымынның қарасынса, тақтан таянғандай күйіп піседі де және тамақ уақытында даяр бола қоймаса, қаны қашып ашулы келіп айғайлайтын болды. Сосын орыстар сияқты бірінші екінші даярлау керек екен. Иә, оның шешесінің советінен, кәрінен қашып ата тегін өзгертіп қазаққа сіңген қазаннан келген атақты татар шожарының қызы екенін кейін білдім. Ол кісі қай кезде көрсем де қалың сарғыш шашын төбесіне қарқардай қылып түйіп қонаққа баратындай. Енем мені қабылдамады, сені жақсы көрді. Мүмкін 18 жастан қолына түсіп тәрбиесіне көніп көңілінен шыққаннан шығар. Бұл жағынан күндесім сенің жолың болды. Себебі Бекбол шешесін өте жақсы көретін, қимас жанарын тастап кеткенінде он жанында қатты бататын. Уақыт өте келе Бекбол екеуміздің бірге тұрған өміріміз бұрынғыдай көп мерекесі, сағынышы жоқ қарапайым адамдардың күнделікті кебең тіршілігіне ұқсай берді. Аяқ астынан Бекбол ауырып қалды, бүйрегі екен. Мамам айтпай ақ қой, білмесін деді. Ауруханада жатып емделіп шыққан соң қан қысымы аяқ астынан көтеріліп жиі-жиі жүрегі ауыратын болды. Сондай күндердің бірінде киімін үтіктеуге ерініп жатып қалдым. Ертесінде ол қатты ашуланып тас салған болды. Өмір бойы менің таяғымды жеп, бір үйдің тауқыметін тартып шешемнің қас қабағына қарап жүрсе де ол менің киімімді реттеп қоюшы еді. Сенің көрсеткен жақсылығың осы болды ма деді. Көкшіл көздері тұздай ешіреп кетіпті. Онсыз да қан сөлі жоқ, жұп-жұқа ерні жымқырылып жұдырығын бір ашып бір түйді. Мен бірінші рет одан ішімді жиып сескеніп қалдым. Жұмыста екеуміз тоң-торыс жүрдік. Осы салқындық күн сайын көбейе түспесе азаймады. Оның жүрегі жиі ұстайтын болды. Ішіп алып машина айдап кетуінде қоймады. Бұрын еркелетіп отыратын менің әрбір ісімнен ілік іздейтін болды. Балалы болсам деген арманымды алыстап бара жатқандай дәрігер бірінші жүктілікті бекер хирургиялық жолмен тоқтатқансыз дегенді жиі айтады. Бекбол да өзінің жанын өзі жеп машинаға түсіп алып маза таппайтын болды. Көбіне кластастарына барады. Мен де бірге барамын деген оймен кейіне бастасам, сен үйде қал, екеуміздің қосылғанымызды олар білмейді. Мен тез келемін дейді. Бір күні әбден жынымыстап, жоқ, менің қосылғанымды білсін бәрі. Неге жасырасың? Барам деп отырып алдым. Ол мені машинадан күштеп түсірді. Сол күні ол келмеді. Ол сонда үйлеріне барыпты. Үлкен қызың әжесіне кетіпті. Сен жоқ екенсің үйде. Қу ақша үшін екі ауысымда жұмыс істеп жүргеніңді артынан шешесінен естіп, Бекбол қатты күйінді. Сол күні ол сенің қайда жүргеніңді білмепті. Кішкентай қызың бақырып жылап, басын көтерме диванға жатып алыпты. Әкесі басынан сипап бетінен сүйін десе, «Ты предал нас, оставил» деп шырқырап жылап, қасына жолатпай қойыпты. Түнгі 11-ге таман сен келіпсің. Диванда шоқиып отырған оған бір қарапсың да, үн-түнсіз түпкір бөлмеге кіріп кетіпсің. Неге келдің, неге кеттің демепсің. Егер сен айғайлап ұрыссаң, оған жеңілдеу болар ма еді?
Ол сонда сенің үстіңдегі, еріңдегі тыртықты байқапты. Маған келетін күні сен аяғына жабысып жібермей қойғаныңды, сілкіп қалғанымды, өкшем тиіп кетті деп айтып отырғызып, ісін көрсетіпті. Салы суға кетіп, қатты ширығып шаршап келді. Қайда болдың деген менің сұрағыма. Біраз үнсіз отырып осы көргендерін айтып берді. Тағы жүрек ұстады, бүйрегі де жиі мазасын алатын болды. Балаларын сағынып жүргенін сезетімін. Әсіресе кіші қызы Гүлсімді өте қатты жақсы көретін. Оның қылықтарын айтып отыратын. Бір күні өңі қашып, қу болып үйге келді. Не болды дегенімше, дәрі берші деді. Жүректің дәрісін беріп басына жастық қойып, диванға жатқыздым. Әрең дегенде есін жиды. Артынан білсем, сабақтан келе жатқанда кіші қызын үйге апарып қояйын деп, жолдың бойында тоқтап күтіп тұрыпты. Бейқам келе жатқан Гүлсім көлігінен шығып, өзіне қарай келе жатқан әкесін көріп, жалт бұрылып жылап, қаша жөнелді. Қарсы келе жатқан машина жүгіріп келе жатқан баланы басып кете жаздапты. Бекбол келгелі, төрт құбылам түгел сияқты болып, масайрап жүрген едім. Бірақ бәр кеш. Бекбол жолда жынданып шығып еді. Жолда келе жатып, көлікте жүрегі ұстап қалып, дәл осай өз өмірімен қош айтысты. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.